театр өнеріне Ғабит Мүсірепов театр хас сұлудың көз жасындай мөлдір өнер деп баға берген еді. Театрлардың арасында Қуыршақ театрының орны бөлек, мән маңызы ерек. Себебі Қуыршақ театры балалар үшін өмірдің әліппесіндей. Жамандық пен жақсылықтың, ақ пен қараның аражігін ажыратып, қызықты персонаждар арқылы түсіндіреді. Қостанай облыстық Қуыршақ театры сол тағылымды міндетті мәнсіз орындауға күш салып жүрген ұжым. Жалпы мне театрымыз 1986 жылдың 19 ақпанында Қазақ КСР-нің министрлер кеңесі Қостанай қаласында театрды ашу туралы нөмір 70-ші қаулы қабылдаған. Сол қаулы біздің театрымызды театрымыздың ашылуына негіз болды. Сол жылы кейінірек 90 айында Қостанай қаласында осы Садовскийдің спектаклімен, Машенька деп аталатын спектаклімен Қостанай қаласында театр ашылды, Қуыршақтар театры ашылды. Сол театр 13 жыл біздің көрермендерімізді керемет-керемет спектакльдермен қуантты. Бірақ өкінішке орай 1999 жылы облыстық Қуыршақ театры Горки атындағы орыс драма театрмен біріктірілді. Мне осы екі театр, жанр жағынан да мүлде өзгеше екі театр, бір шаңырақ астында 13 жыл жұмыс істеді. Ол театр қосылған сол біріктірілген театр Қостанай облыстық орыс драма және Қуыршақ театры деп аталды. Работников в театре 60 человек, в штате 20 актеров. Ну, на данный момент у нас 14 действующих актеров. Театрда 60 адам жұмыс істейді. 20 актер бар. Қазіргі таңда 14 актер жұмыста. Актерлық құрам өте кәсіби, шығармашылық иелері. Мұны неге айтып отырмын? Өйткені олар іспен дәлелдеген. Себебі бізде 2 жыл қатарынан ересектерге арналған спектакльдер қойылып келеді. Бұрын мүлде болмаған. Сол ересек көрермендер жақсы бағалады. Алматы Қуыршақтар театрының режиссері Антон Зайцев келіп спектакль жасады. Жасы 26-та ғана болса да танымал режиссер. Интерес постановки ставил его Антон Зайцев, режиссер Алматинского театра «Кукол». То есть он известный человек, хотя молод, 26 лет. Тарихқа үңілсек, Қуыршақ театры жайындағы тұңғыш жазба Италияда сақталған екен. 19-шы ғасырда Францияда Қуыршақ театры өркен жайды. Ежелгі шығыс елдерінде Қуыршақ театрының репертуары мифтік сюжеттермен батырлық эпостарға, сықақ әңгімелерге құрылды. Ресейде Қуыршақ театрының пайда болуы скоморохтар ойынымен тікелей байланысты. Қуыршақ театры Кеңес одағында да кең қанат жайды. Ал қазақ жеріндегі Қуыршақ театры ұлттық ойындардан бастау алған. Ертеден келе жатқан ортеке ойыны осының айқын дәлелі. Здесь же этот образ надо, во-первых, придумать в голове. Во-вторых, передать его через куклу. Но это куда сложнее задача. Образды әуелі санада ойлап табу керек. Екіншіден, Қуыршақ арқылы соны жеткізу керек. Бұл қиындау жұмыс. Өйткені Қуыршақтың қалай қозғалатынын, қалай жататынын, қалай секретінін, қалай тұратынын соның бәрін білу керек. Және сол мүмкіндіктеріне қарай барыңды салып тірілту керек. Көрермен оған қарап, мәс саған мынау тірі ғой деп таңдануы керек. Бұл оңай шаруа емес. Поэтому это достаточно непростое ремесло. Қуыршақ театры ол әрине кішкене қиындау болады. Өйткені сен образға өзің кіріп әлі актер сияқты сосын осы образды Қуыршаққа беру керек. Әрине ол шеберлік. Кейбір спектакльдер моноспектакль дейді. Ол бір актер бірнеше рөлдерді ойнайды. Мысалы ширма болса, оң қолмен бір персонажды бір кукланы ұстайды, сол қолмен осылай. Қуыршақ театрының негізгі көрермені балалар болғандықтан мұндағы жұмыс сырттай қарағанда жеңіл сияқты болып көрінуі мүмкін. Дегенмен Қуыршақ театрының актері болу оңай емес. Чем отличается, я даже не знаю, потому что, конечно, одним из актеров основных является кукла. И это яркий такой образ на сцене.
Айырмашылык қандай екен нақты айта алмаймын, бірақ басты ерекшелік бізде ең негізгі актер қуыршақ. Барлық образ қуыршақ арқылы жасалады. Актер қолы арқылы, қуыршақ арқылы өзінің мүмкіндіктерін көрсетуі керек. Бір адам 4-5 рөлді сомдайтын спектакльдерде болады. Ол қуыршақты ауыстырады, мінезді өзгертеді, дауысты құбылтады. Мысалға, бүгін тамашалаған Алдар көсе спектаклінде бай да, хан да бір адам болды, бірақ олар бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Міне, бір образдан келесі образға тез ауысып кету үшін актерде асқан шеберлік болуы керек. Нужно быть профессиональным актером, чтобы суметь вот так быстро перевоплотиться с одного образа в другой. Тот человек, который не знает, что такое театр, нам говорят, ну вот хорошо было бы попасть в большой театр. Театрдың не екенін білмейтін адамдар бізге үлкен театрға барсақ жақсы болар еді деп айтады. Үлкен театр деген болмайды. Драма театрының актері және қуыршақ театрының актері болады. Қуыршақ театрының артисі болған неге қиын? Өйткені драма театрының артисі образды өзі сомдайды. Ал біз образды өзімізден өткізіп барып қуыршаққа береміз. Сондай-ақ бізге артылған ең маңызды міндет көрермен бізге емес, қуыршаққа назар аудару керек. Смотрел на куклу, то есть вот оно наше действие, вот оно, так скажем, наше ремесло и самое главное. Это красавица Айсулу, она героиня спектакля «Песню поймай домбра». Бұл Айсулу деген сұлу. Бұл күмбірлеші менің домбырам атты спектакльдің кейіпкері. Бұл басты кейіпкер Айдарға домбыраның дыбысына ілесуге көмектесетін сиқыршы. Басқа актерлерге сырттай қарағанда маған бәрі жеңіл көрінетін. Ал өзім қуыршақтармен жұмыс істей бастағанда мұның өте ауыр еңбек екенін түсіндім. Физикалық, моральдық тұрғыда қиын жұмыс. Мәтінді жаттау керек, оның үстіне кейде өте ауыр қуыршақтар кездеседі. Шынтуайтында біз ойлағаннан да күрделі екен. Бірақ мамандығымыз өте жақсы. Маған балаларды қуантқан қатты ұнайды. Осындай ауыр еңбектің ақталар тұстары бар. Ол көрерменнің қуанышы. Оправдание этой работе, но этому тяжелому труду. Это радость зрителя. Бұл театрдағы басты артист – қуыршақ. Кішкентай көрермендер әр қуыршақты жақсы таниды, соны күтеді. Әр қайсының өз образы, орны және мән маңызы бар. Это героиня Анна Федотовна. Она же прототип Натальи. Наталья была в свое время графиней. Бұл Анна Федотовна, Натальяның прототипі десек те болады. Наталья графиня болған. Пушкинге Күрей ханшайымы кейпінде келгенде осы. Осындай графиня болған. Жас кезінде өте сұлу болған десет. Бірақ қартайған шағында оны мұртты әже деп атап кеткен. Сұлулығын жоғалтса да абыройын, болмысын және қоғамдағы беделін жоғалтпаған. То есть, так скажем, внешность она потеряла, но при этом не потеряла своего достоинства, своих манер и влияния в обществе. Былай аяқтарын қозғалтады. Және де осы екі управлятын кнопкалар қолдарын қозғалтырады. Кәдімгі гитармен ойнайтын, бұл спектакльде праздник для всех деген керемет концерттік спектакль. Және осы испанец деген персонаж. Актермен бірге ойнайды сол спектакльде. На самом деле это куклу, ее зовут Моника. Мына қуыршақтың аты Моника. Біз 35-ші маусымымыздың ашылу салтанатында концерт қойдық. Сол жерде біз Моника екеуміз танго билеп өнер көрсеттік. Қуыршақтың құрылымы күрделі, соның арқасында сахнада бұған жан бітеді. Спектакльде сөйлемейді, біз тек бірге билейміз, жай ғана би. Сөз жоқ болғанмен эмоция бар. Мен өзіме берілген сезім мен күйді беруім керек. Ал ол өзінің эмоциясын көрсетеді. Есть определенный механизм, благодаря которому вот эта кукла оживает на сцене. Психологиялық коррекциялау кезінде баланың ақыл-есін анықтауда психологтар қолғап қуыршақтардың көмегіне жүгінеді. Әртүрлі мінезді қуыршақтарды көрген бала зұлымдық пен мейірімділіктің, өтірік пен шындықтың, қорқақтық пен батырлықтың, ақымақтық пен ақылдылықтың парқын айырып, өзінің мінезін қалыптастырады екен. Когда к нам приходит маленький зритель, мы берем на себя ответственность. Что мы говорим со сцены, как мы говорим со сцены, то есть чему мы получаем зрителей. Бізге кішкентай көрермен келгенде, біз сахнада не айтамыз, қалай айтамыз, соның бәрін мұқият қадағалаймыз. Сахнадағы кейіпкерлер балаларға көп дүниені үйретеді. Біз достықты өмірге оң көзқараспен қарауды үйретеміз. Смотреть на мир еще лучше, нежели чем он есть. Қуыршақ театрының тәрбиелік маңызы өте зор. Өйткені бала кішкентай кезінен мне 2 жасар, 3 жасар балалар, ол не, қуыршақпен ойнайды ғой.
куршақты қызық көреді. Ол куршаққа жан бітіп, қимылдаған кезде дыбыстар шығып, неткенде біздің кішкентай көрермендеріміз тамаша қабылдайды. Ал біздің спектакльдеріміз мейірімділікке, жақсы істер жасауға үйретеді, бейбітшілікке, сол достыққа, сондай тақырыптарды қозғайды. Сондықтан сол кішкентай кезінен мен ойлаймын, балаларға театрға апару деген осы ұсыныс, ата-аналарға апарып балаларды театрға, спектакльдерге көрсетсе. Қуыршақ театры көңіл көтеру алаң емес. Бала тәрбиелеудегі таптырмас әдіс тәсілдердің жиынтығы. Шығармашылық шыңдалу жолындағы баспалдақтың алғашқы сатысы, логикалық ойлау қабілетті дамытатын орта тағылым тетігі. Әрине, ең біріншіден балаларға ол тәрбие береді. Өйткені кейбір ата-аналар театр сияқты баланы тәрбиелемейді. Бізде бір спектакль бар, «Красная шапочка» деген. Керемет үлкен мағыналы спектакль, өйткені, мысалы, светофордан өту дұрыс. Өйткені, ата-ана балаға айтса, ол балаға құйылмайды құлағына. Ал егер спектакль арқылы ойнап, жеткізсе балаға, сосын олар өздері айтады, үйіне келіп, өз ата-анасына айтады, солай-солай істеу керек. Е, часы будильник, знайте, и со мной дружить, давайте. Всех я утром разбужу, ночью спать вас уложу. Тик-тик-тик, так-так-так, беспорядка нам никак. Так-так-так, тик-тик-тик, в мире каждый важен миг. Персонаж со спектакля «В организме у лентяя» — это спектакль про здоровый образ жизни, чтобы дети правильно вели себя в плане гигиены. Бұл персонаж жалқаудың ағзасында деп аталатын спектакльден. Ол саламатты өмір салты туралы. Балаларға гигиенаның не екенін түсіндіріп, таза жүруді үйрететін туынды. Бұл персонаж оятқыш сағаттың рөлін сомдайды. Вова деген баланы күн сайын оятып, саламатты өмір салтын ұстануына ықпал етеді. Ерте тұрып, спортпен айналысуын серуендеуін қадағалайды. Мен осы қуыршақты сөйлетіп, сахнада жеке образды сомдаймын. Я как бы дублирую его куклу за ширма и в живом плане выхожу. Мұнда жарты ғасырға жуық сахнада жүрген қуыршақтар бар екен. Егер актер асқан жауапкершілікпен қараса, қуыршақтың да ғұмыры ұзақ болады. Жалпы қуыршақ жасайтын цех екі бөліктен тұрады. Бірі шеберхана, екіншісі тігінхана. Шеберханада қуыршақтың қаңқасы мен пошымы жасалып, тігінханада қуыршақтың киімі тігіледі. Сначала начинается по задумке режиссера, по постановке спектакля, какой спектакль нужен, марионеточный, тростевой, как задачи кукол, глаза должны моргать, рот открываться, какие движения должны делать там. Әуелі режиссердің ойлағанынан басталады. Спектакльдің құрылымына қарай болады бәрі. Мысалға, қуыршақ қалай қозғалады, ауыз ашылып, көзі жұмылу керек пе дегендей. Сосын сызу бастала, талқылаймыз. Тұла бойы түгел болама, аяқ қолдарының байланысы қандай болады, терісі қандай болады, соның бәрін анықтаймыз. Одан кейін көркемдік цех басын жасайды. Қуыршақтың көлемін есептеп, құрауды бастаймыз. Приносят сюда головки, размер куклы, все вот тут вот у нас определено. Ну и начинаем конструировать. Это уже ведущий спектакль у нас. Мыналар спектакльді жүргізетін қуыршақтар. Ал мынау жай үлгі ретінде істелген қуыршақ десек те болады. Бывает в спектакле по несколько кукол, бывает по три, по пять кукол. Спектакльде бірнеше қуыршақ болатын кездері бар. Үшеу, бесеу болады. Тап осы спектакльде біреу ғана көзін ашып жұмады. Көрдіңіз бе? Сосын оқиға желісі ауысады. Ол кезде ауыз ашылу керек. Міне, қараңыз. Вот, пожалуйста, рот. Ну, это все от задумки режиссера зависит. Мұның бәрі режиссердің көзқарасына байланысты.
была заявочка, чтобы кукла могла на гитаре играть. Мына спектакльге куршақ гитарада ойнау керек деген тапсырма түсті. Басқаратын тетіктерін өзім ойлап таптым. Және аяғын қозғалдыру керек еді. Міне, қараңыз, жүріп бара жатыр. Қуыршақты жасау өте күрделі әрі ұзақ процесс. Бір қуыршақты режиссер, суретші, актер және шебер бірлесе отырып жоспарлайды. Себебі қуыршақ ойыншық емес, театрдың басты кейіпкері. Во-первых, есть такая традиция, чтобы куклу не ложить лицом вниз. Біріншіден, мынандай ырым бар. Қуыршақты бетімен жерге жатқызуға болмайды. Ол осылай шалқасынан жатуы керек. Сәбиге қарағандай қараймыз. Поэтому и она к вам так относится. У нас в год 2-3 спектакля выходит. Вот посчитаем на один спектакль, сколько там, 4-5 кукол идет. Бізде жылына 2-3 спектакль шығады. Есептейік. Бір спектакльге 4-5 қуыршақ керек. Жылына 12-15 қуыршақ істейміз. Бір қуыршақ істеуге қанша уақыт кететінін айталмаймын. Ол құрылымына байланысты. Міне, мынандай құралдарымыз бар. Бір-біріне жалғап, таңдап, құрастырамыз. Міне, кітап та бар. Былайша қуыршақ жасау жүйесі өзгерген жоқ. Есть, которые куклы 30-летиями работают. Вот у нас по 30, по 25 лет. Кейбір қуыршақтар бар. 30 жылдан артық жұмыс істеп келе жатқан. 25-30 жыл келе жатқандары бар. Қалай жасалғанына байланысты ғой. Одан кейін артистің қуыршаққа деген қарым-қатынасына да байланысты. Отношение артиста к кукле. Қостанай облыстық қуыршақ театры қазіргі таңда ересектерге арнап та спектакль қойып жүр. Оларға да ересек көрермендер көп келеді. Взрослые уходят под большим впечатлением, потому что ересектер өте үлкен әсер алып қайтады. Мысалға, Күрек ханшайымы спектаклінде қуыршақ будың арасынан ғайыптан пайда болды. Мұның барлығы өте қызық. Ал драмада мұндайды жасау мүмкін емес. Это очень интересно, и в драме бы так невозможно было сделать. Қазіргі уақытта театрымыздың репертуарында 40-тан астам спектакльдер бар. Біздің спектакльдеріміз енді әр түрлі деңгейдегі қуыршақтар театрының фестивальдеріне қатысып, осы біздің облысымызды, елімізді танымал етіп, бірнеше жүлделі орындарға ие болып, лауреат дипломат аталды. Және де қазіргі уақытта театрымызда тек қана кішкентай балаларға ғана емес, ересектерге арналған спектакльдер бар. Осы жақында ғана Пушкиннің повесі бойынша «Пиковая дама» спектаклінің премьерасы өтті. Сол спектакльді қою үшін Алматы қаласынан аты танымал режиссер Антон Зайцев шақырылды. Және де Алматы қаласынан суретші Юлия Чернова деген кісі келді. Міне осы біздің театрымызда сол ересектерге арналып спектакль қойылды. Және де біздің репертуарымызда ересектерге арналған тағы бір керемет спектакль бар. Ол спектакль Эрнест Хемингуэйдің повесі бойынша «Шал мен теңіз» деген спектакль. Бұл да енді керемет спектакль болып, біздің қостанайлық көрермендеріміздің көңілінен шықты. Сейчас у нас появились взрослые спектакли. Это «Старик и море», «Пиковая дама» по Пушкину. «Старик и море» по Хемингуэй. Бізде қазір ересектердің спектакльдерде шықты. Өте мықты спектакльдер. Біз оларды енді дайындап болған кезде пандемия басталып кетті. Жүнді сахналап үлгере алмады. Егер көрермен көрсе, бағалар еді. А так, если мир увидит, то, я думаю, это сильный спектакль. Сахнада қуыршақпен бірге актерлер де өнер көрсететін спектакльдер бар. Мұндайда актер қуыршақты да ойнатып, өзі де рөл сомдауы керек. Живой план дейді. Живой планмен ойнаймыз, сосын қуыршақпен ойнаймыз. Сол қуыршақ театрының сол қиыншылығы сол. Өйткені сен драматический рөлмен ойнайсың, сосын қуыршақты қуыршақпен ойнап, сол балаларға немесе көрерменге жеткізесің. Өз мақсатыңды, өз идеясын. Бізде керемет үлкен спектакль болды.
Александр Сергеевич Пушкиннің спектаклі «Пиковая дама» деген, ол балаларға емес, жас өспірімнен бастап, үлкен кісілерге дейін керемет спектакль. Я в этом спектакле тоже играю роль Алдара. Вот мой коллега, мы в паре с ним. Мен бұл спектакльде де ойнаймын. Алдардың рөлін сомдаймын, әріптесіммен жұп болып. Бұл спектакльді Нұрсұлтан қаласының режиссері Айжан Салаева қойып берді. Мұнда балаларға әділ, мейірімді болуды үйретеміз. Қазақтың баяғдан келе жатқан, бәрі жақсы білетін Алдар туралы ертегісі ғой. Старая казахская сказка. Қостанай облысы Қуыршақ театры жылына 25-30 мың көрерменге өнер көрсетеді. Жалпы қазір театрдың репертуарында 40 спектакль бар. Жылына 20 спектакльді қайталап, сахналап тұрады. Репертуар жыл сайын 3-4 жаңа спектакльмен толығып отырады. Почему, может, просите не так много спектаклей? Ну, вы, наверное, сегодня это поняли, что куклу, чтобы сделать, нужно время. Неге аз деп ойлаған шығарсыз? Өйткені Қуыршақты дайындау керек. Одан кейін актер сол қуыршақпен жұмыс істеп үйренуі керек. Қуыршақты жақсы көріп, үйренісу керек. Одан кейін барып қуыршаққа жан бітеді. Оның бәріне уақыт қажет. Сондықтан дұрысы сапалы екі спектакль болсын. Бастысы сапалы әрі қызықты болса. Качественный и интересный зрителю. В первую очередь хотелось бы отметить, что классика, она незабываема. Ең бірінші айтқым келетіні, классика ешқашан ұмытылмайды. Бұрыннан келе жатқан спектакльдер қойылғанда зал лық толы болады. Қазіргі әлеуметтік спектакльдерде қалыс қалып жатқан жоқ. Бірнеше сапалы да жақсы туындылар бар. Көрерменге ұнайды. Жағымсыз пікір естіген емеспіз. Көрермен ду қол шапалағымен ыстық ықыласымен бағасын береді. Бізге ең маңыздысы сол. Осы үшін ары қарай еңбектенгім келе береді. Поэтому хочется работать и дальше, ну, как бы мотивироваться в этом. Продолжать свое ремесло. Біздің театрымыз өте көп гастрольдік сапардарға шығады. Облыс бойынша да жиі шығып тұрамыз. Және мне Қазақстан бойынша фестивальдерге қатысамыз. Ресей еліне де талай рет барып қайттық, мына осы коронавирустық инфекция пандемиясына дейін. Сонымен қатар біздің театрымыз енді өте көп көңіл қайырымдық жұмысына да бөледі. Біздің қаламыздағы мне мүгедектер қоғамымен тығыз жұмыс жасаймыз. Және жанұя деген балалар үйі бар. Осы мекемелермен тығыз ынтымақтастықта осы тығыз жұмыс жасаймыз. Енді ойлаймын, біздің театрымыздың болашағы зор деп. Осы 35 жыл ішінде түрлі шығармашылық оқиғаларға бай тарихы бар. Енді болашақта тағы да шығармашылық табыстарға жетіп, театрымыздың атағы шығады деп ойлаймын. Қуыршақ театрының басқа театрлардан ерекшелігі көп. Мұндағы сахна да өзгеше. Ал залда көрерменге арналған бар болғаны 129 орын бар. Театр кукол, он и должен быть небольшого, будем говорить, такого плана. Не 300 мест, 400, потому что дети приходят, должны близко видеть куклу. Поэтому нас, в принципе, устраивает именно вот эта вот площадь, эти посадочные места, как 126 мест. Қуыршақ театры негізі осындай, үлкен болмау керек. 300-400 орындық керек емес. Балалар келгенде қуыршақты жақыннан көру керек. Сол себепті бізге осылай ыңғайлы. Сахна қара түсті, қараңғы болу керек. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Өйткені қуыршақ анық көрініп, актер білінбеу керек. Чтобы было четко видно куклу, как она работает, а актера не было видно. В этом есть и смысл театра кукол. Қостанай облыстық Қуыршақ театры актерлерінің дені жастар. Дегенмен олар өз жұмысының мән маңызын, бала тәрбиесіндегі рөлін жақсы біледі. Сол себепті әр спектакльге жан тәнімен беріліп, әр рөлді асқан шеберлікпен орындауға күш салады. Уже лет 7 работаю в этом театре. Поначалу были трудности, но... Театрда жұмыс істеп жатқаныма 7 жыл болды. Басында қиындықтар болды. Қуыршақты басқару оңай болмады. Кейін толық меңгеріп алдым. Мы работаем с детьми. Біз балалармен жұмыс істейміз. Кері байланысты, таза, шынайы энергияны сезінгенде спектакльден ләззат аласың. Өйткені дұрыс жерде жұмыс істеп жатқаныңды түсінесің. Спектакль ертегі арқылы біз балаларымызды, өскелең ұрпақты тәрбиелейміз. Через вот эти спектакли, через весь этот интерактив мы
обучаем детей, наше поколение? Облыстық Куршақ театр осы 2012 жылдан бастап. Осы театр болды, осы ғимарат. Осы ғимаратқа мен студияға келдім, вокал етінде студияға жүріп. Ол кезде мен жас болдым, студент болдым. Сосын театр ашылғасын осы ғимаратта мен шақырды. Мы же должны их приучить ходить в театр. То есть это должны быть волшебные, красивые спектакли, чтобы детям нравилось. Біз балаларды театрға келуге үйретуіміз керек қой. Сол себепті сиқырлы, әдемі спектакльдер болу керек. Балаларға ұнау керек, олар осында келгісі келу керек. Ал өзіме комедиялық күлкілі спектакльдер ұнайды. Жалпы өзімнің арманым жағымсыз кейіпкерді сомдағым келеді. Бірақ маған ондай рольдерді бермейді. Отрицательного героя, но мне никогда такие роли не дают. Костанай облыстық Куршақ театры, Ильяс Умаров атындағы Костанай облыстық Қазақ драма театрымен бірлесе жұмыс істеп, ортақ жобаларды жүзеге асырып келеді. Өзіміз қазақ тілінде спектакльдер қоюға тырысамыз. Осы жақында ғана 2019 жылы да, 2021 жылы да біз Қазақ драма театрымен бірге жоба болды бізде. Кукареку деген спектакль, Ландау пьесасы бойынша, және де Беке Кулынчакованың пьесасы бойынша Дала қызы деген спектакльдер қазақ тілінде қойылды. Бұл жоба енді қазақ драма театрының актерлері қатысты. Содан кейін мне олар сол пьесаны аударып дыбыстап берді. Ал біздің актерлер сахнада қойды. Сондай жобаларымыз бар, қазақ тілінде спектакльдеріміз бар. Біздің қаламызда қазақ мектептері, бала бақшаларымен біз тығыз жұмыс жасаймыз. Әр қуыршақтың рөлі түрк кескіні ғана емес, құрылымы да әртүрлі. Актер сценарийді ғана емес, қуыршақтың әр қимылында жаттап алуы тиіс. Система кукол тростевая, там гопит стоит, который управляет вот и головой. Қуыршақтың құрылымы жүйесі сыммен. Сосы мына басын қозғалтатын тетігі бар. Міне, мына жерде тағы жіп бар, көздерін қозғалтуға арналған. Бұл қуыршақтың барлық мүмкіндігі осы. Ал жалпы егер мықты конструктор болса, мұрнын аузы да жыбырлайтын етіп жасай алады. Он может заставить двигаться там и нос, и рот, чтобы открывался. Я работаю с 1992 года. Мен 1992 жылдан бері жұмыс істеймін. Аздаған үзіліс болды. Кейін өз мамандығыма қайта оралдым. Көрермендер үшін басқа театр мен Куршақ театрының айырмашылығы қандай екенін жақсы білем. Куршақ театры жүрегіме жақын. Мен драма театрында да жас кезімде халықтық театрда да жұмыс істегенмін. Ал Куршақ театрына келгеннен кейін, Куршақ театрының актері болғаннан кейін артық мамандық жоқ екенін түсіндім. Бұл жерде мүмкіндік көп. Бір кейіпке еніп түрлі өнуге болады. Тіпті образдар да айқын, жарқын сияқты мұнда. Я поняла, что лучше профессии, чем актер театра кукол, нет. Люди рождены, чтобы помогать друг другу. Лишь тот судьбою одарен счастливой, тот радостен, чье сердце справедливо. Сейчас дети, они же очень быстро все воспринимают, быстро разговаривают, быстро оценивают. Қазір балалар бәрін тез қабылдап, тез ой қорытады, тез сөйлейді, тез сараптап бағалайды. Өткен ғасырдың балалары мұндай болмаған сияқты. Әлбетте, бізде балаларға сай спектакльдерді түрлендіріп, дамытып, барынша әрлеп, әсерлі қылуға тырысамыз. Егер бұлай күш салмасақ, бізде көрерменде болмайды. Потому что если не будет этого, то и зрителя у нас не будет. Қостанай облыстық Куршақ театры аудан ауылдарға да барып, шалғайдағы елді мекендердегі тұрғындармен де қауышып тұрады. Репертуарлары жыл сайын толығып, актерлер қатары көбейіп келеді. Қорыта айтқанда, бұл театрда кішкентай көрерменнің көңілінен шығу үшін үлкен жұмыстар атқарылып жатыр.